Ассалаумағалейкум. Көптен бері желіге шықпай жүрмін. Мына видеоны менің түсіретін жоспарым болмады негізі. Күтпеген жерден осындай ой келді бұл видеоны түсіруге. Соған себеп болған нәрсе, мен қазір жұмыс іздеп жүрмін. Соған қатысты өз ойымды, пікірімді айтып жеткізгім келіп отыр. Осыдан 2 күн бұрын алдыңғы күні мен бірнеше жерге, Алматыда бірнеше жерге, бірнеше компанияға барып резюме қалдырып кеттім. Солардың біреуі бір фарм компания, өте үлкен корпорация, әлемдік корпорация. Әлемдегі ең ірі фарм компаниялардың бірі. Соған бардым мен. Күзетші қазақ жігіті мені кіргізгісі келмеді. Содан кейін сөйлесіп тұрдық. Сыртқа 2 келіншек темекі тартуға шықты. Сонда ол айтты, ана 2 қызметкерден сұрап көр, олар сол компанияда жұмыс істейді деді. Бардым, 2 орыс келіншек, солардан сұрадым. Кіріп ресепшнге резюме қалдырып кетуге болады деді. Ресепшнге бардым, қазақ келіншегі отыр, резюмені қалдырдым. Менің резюмем қазақ тілінде, мен резюмені қазақша және ағылшынша дайындаймын, 2 тілде. Анау келіншек орысшасын сұрады. Орысша бар ма деді. Мен айттым, жоқ, ағылшынша бар дедім. Онда ағылшыншасын да қалдыра салыңыз деді. Өйткені бізде негізінен орыс ұлтының өкілдері көп жұмыс істейді деді. Қазақтар аз деді. Сонда менің айтайын дегенім, осындай жақсы жерлерде қазақтар өте аз, әсіресе ер адамдар. Қыздарды, келіншектерді кездестіруге болады, әйел адамдарды. Оларда кішкене амбиция бар. Оларда кішкене білімге құштарлық деген бар. Ал ер адамдар деген мүлдем енді өте сирек сондай жерде. Сондай жақсы жерлерде орыс, ұйғыр, кәріс деген сияқты басқа ұлт өкілдері жұмыс істейді. Негізінен орыс ұлтының өкілдері. Ал біздің қазақтар соларға қызметші болып, ресепшнда отырады, күзетте отырады, еден жуады деген сияқты. Соларға қызмет етіп жүреді. Өз жерінде, өз елінде. Және осыдан бұрын 2,5 жыл бұрын мен басқа бір фарм компанияға барып, о жақта да жұмыс туралы сұрастырғам. Ол да ең әлемдегі ірі корпорациялардың бірі. Орналасқан жерлері, енді офистары өте күшті жерде орналасқан. Өздерінің жеке ғимараты бар. Ішіне кірсем, іші тап-таза, тып-тыныш, кең, адам аз ішінде. Комфортты іші. Өте әдемі, жағдайдың бәрі жасалған. Сол жақта бөлімнің бастығымен сөйлестім, өзі кәріс жігіт екен. Сонда ол маған айтты, айлық 300 мың теңге, жағдайдың бәрін жасайды, медициналық сақтандыру, қызметтік көлік береді астыңа. Қызметтік көліктерін мен көрдім, бәрінде Toyota Camry 50, бензинін құйып береді, жұмыс уақытында ішкен тамақтың ақшасын төлеп береді, фитнеске абонемент жасап береді, яғни жағдайдың бәрін жасап береді. Осындай шетелдік компанияларда қазақтар өте аз жұмыс істейді. Тағы бір мысал келтірейін. Осыдан шамамен 2 аптадай бұрын мен Кореяның Алматыда бір клиникасы бар. Соған бардым. Оларға лабораторияға адам керек екен. Барып сөйлестім. Клиниканың бастығы Кореяның азаматы, өзіміздің жергілікті емес, Кореядан келген. Бірақ лабораторияның жетекшісі орыс ұлтының өкілі. Олар мен жұмысқа алған жоқ. Сол лабораторияда менің бір досым жұмыс істеп жүрді, қазақ жігіті. Кейін ол маған айтты, мені жұмыстан шығарып жіберді деді. Осы жақында ғана жұмыстан шықты. Соның сөзіне қарағанда, сол досымның сөзіне қарағанда, сол лабораторияның жетекшісі қазақтардың бәрін жұмыстан шығарып, орыстарды алып жатыр дейді. Негізі олардың жүрген жерлері солай. Орыс ұлтының өкілдері көп жерде солай істейді. Жақсы жерге кіріп алады да, қазақтардың бәрін жұмыстан шығарып, орыстарды жинайды. Мен орыстарды жамандап жатқан жоқпын. Бірақ олардың арасында сондай адамдар көп. Бұл негізі бар ғой. Бұл керісінше жақсы қасиет. Олар өз ұлтын сыйлайды. Өздерін
бір-біріне тартады, көмектеседі. Бізде қазақта керісінше ондай ұйымшылдық жоқ. Қазақтар керісінше бір-бірін жек көреді, бір-бірін талайды, бір-біріне қастандық жасайды, иә. Ал басқа ұлтқа керісінше жымиып, күліп, жылы сөйлеп, солардың айтқанын істеп, сөйтіп жүреді де қазақтар. Бізге орыстардан үйрену керек өз ұлтымызды сыйлауды. Сонда осының бәрі нені көрсетеді? Бізде қазақта үлкен проблема бар. Біз өз жерімізде, өз елімізде жақсы жұмысқа орналаса алмаймыз. Оның екі себебі бар. Біріншісі ол тіл мәселесі. Бүкіл жерде жұмысқа алған кезде орыс тілін білуін талап етеді. Орыс тілін жақсы білмейтін азаматтар, ал ондай азаматтар бізде көп. Ауылдан шыққандардың бәрі орысша жақсы емін-еркін сөйлеуге қиналады. Олардың балалары мысалы, олар да солай қазақша тәрбие алады, орысша сөйлеуге кішкене қиналады. Оларды жұмысқа алмайды ешбір жерде. Және орыс тілінде мысалы жарайды, жоғары білім қазақ тілінде бар дейік, бірақ жоғары білімнен кейінгі профессионалды білім, курстар неше түрлі, біліктілікті арттыру, семинарлар, конференциялар, яғни адамның профессионалдық деңгейде өсу үшін, оның мансап жолында өсу үшін профессионалдық тұрғыдан, жақсы, мықты маман болу үшін жасалатын жағдайдың бәрі, берілетін ақпарат, пайдалы білімнің бәрі орыс тілінде беріледі. Сондықтан қазақ тілді азаматтарға бүкіл жерде жол жабық, есік жабық. Өте қиын. Тағы бір мысал есіме түсті. Сол күні, осы алдың күні мен жұмыс іздеп жүрген кезде, тағы бір фарм компанияға хабарластым телефон арқылы. Сонда мен сұраған кезімде, жұмыс іздеп жүрмін деп сұраған кезде, жоқ, біз адам алып қойдық деді. Орысша жауап берді. Мен қалай деді, вакансия жоқ деді. Мен адам алып қойдыңдар ма десем, мен қазақша түсінбеймін деп жауап беріп жатыр да. Сосын мен қазақша түсінетін адам шақырыңыз деп едім, анау жауап бермеді. Сөйтіп әңгімемізден ештеңе шықпады. Өздеріңіз енді түсінгенде, орыс тілін білмесең, Қазақстанда жұмыс таба алмайсың дегенді білдіріп тұр ғой. Яғни жұмысқа орналасу үшін сен орысша сөйлесуің керек. Резюмені орысша беруің керек, мысалы, орыс тілін еркін меңгеріп, еркін сөйлесуің керек. Сол сияқты. Бұл бір мәселе. Бұл мәселе бізге үлкен тосқауыл қойып отыр. Сондықтан бізге тіл мәселесін шешпей, біз қазақтың жағдайын түзете алмаймыз. Осыны түсіну керек бізге бәрімізге. Өкінішке орай, қазақтың көбі әлі осы проблеманы, осы мәселені түсінбей жүр. Тіл мәселесінің қаншалықты маңызды екен. Осы тілдік барьердің кесірінен қазақтар екінші сорт адам болып жүр. Жақсы ақша төлейтін, жақсы жағдайы бар, маман ретінде өсуге мүмкіндік беретін жақсы жұмыстарда жұмыс істей алмайды. Сөйтіп жүреді, таксист болып, күзетші болып. Бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе, біздің өзіміздің де кінәміз бар. Қазақта үлкен бір проблема бар, ол өзін өзі сыйламау деген. Біз өзімізді сыйлай алмаймыз. Мысалы, орыс ұлтының өкілдері өздерін өте жақсы көреді, өте жақсы сыйлайды. Ал біз қазақтар өзімізді сыйламаймыз да. Сондықтан бізде үлкен комплекс бар. Біз өзімізді екінші сорт адам болып сезінуге әбден үйреніп кеттік та. Біздің етіміз соған үйреніп қалған. Солай болу керек деп ойлаймыз. Қазақтар үлкен мақсат қоя алмайды өздеріне. Үлкен мақсатқа ұмтыла алмайды. Жақсы қызметте жұмыс істей алам деп олар ойлай алмайды. Ойламайды солай. Олар өздеріне планка қойып алады. Мысалы, ауылдан жігіттер келеді, мен қалаға келем, күзетші немесе таксист болып жұмыс істеймін деп. Өзіне планка қойып алады, содан асқысы келмейді. Бізде сондай үлкен кемшілік бар да. Немесе қаланың өзінде мысалы өскен қазақтар, оларда да сондай бар да. Олар мысалы білімге ұмтылмайды.
әсіресе жігіттер. Бизнеспен айналысам дейді, анау мынау банкке барам, мемлекеттік қызметке барам дейді. Қажет емес, өзіне ұнамайтын бір іспен айналысып кетеді, үлкен жетістікке қол жеткізе алмайды. Білімге ұмтылмайды. Енді қыздарда кейде болады, оларда кішкене амбиция бар, оларда білімге ұмтылыс деген кездеседі қыздарда, қазақ қыздарында ондай бар. Ал қазақтың жігіттерінде ондай енді өте сирек кездеседі ондай нәрсе. Профессионализмге ұмтылу, мықты маман болу, өз ісінің шебері болу деген нәрсе өте сирек кездеседі. Ол дегеніміз не? Ол біздің өзімізді сыйламайтынымызды көрсетеді. Біз өзімізді сыйламайынша ешқашан дұрыс ел бола алмаймыз, дұрыс мемлекет құра алмаймыз. Сондықтан осыған қатысты менің айтатыным, бірінші, әрине тіл мәселесін шешу керек. Тіл мәселесін шешсек, миллиондаған қазақтың жағдайы оңалады. Бұл бір. Екінші, бізге де өзімізді түзеу керек. Өзімізді сыйлауды үйрену керек. Өзімізді екінші сорт адам болып санаудан содан қою керек. Сол әдетті қою керек. Бізге өзімізді үлкен жетістіктерге жете алатын, соған ұмтылатын адамдарға айналдыру керек өзімізді. Қазақты сондай ұлтқа айналдыру керек. Әсіресе ер адамдарға сондай жетіспейді. Білімге ұмтылыс керек. Және мұнда мысалы орыс тілін талап етеді, сіз орыс тілін жақсы білмейсіз. Оны мысалы үйренгіңіз келмейді, өйткені біз орыс тілін білуге міндетті емеспіз ғой өз жерімізде. Онда бізге ағылшын тілін үйрену керек. Ағылшын тілін жақсылап меңгеру керек. Сол кезде біз орыс тілін үйренбей-ақ жақсы маман бола аламыз. Осыған ұмтылыңдар, қазақтар. Ағылшын тілін жетік меңгеріп алыңдар да, өз мамандығыңыз бойынша жақсы білім алып, өзіңіздің біліктілігіңізді арттырып, жақсы маман болып, сол арқылы үлкен жетістіктерге жетуге ұмтылыңыздар. Бүгінге айтайын дегенім осы. Келесі кездескенше.